Молдова астанасы Кишиневтің көшелерінде ауқымды марш өтті. Оған қатысқан сан мың адамның басты талабы елді Румыниямен біріктіріп ортақ мемлекет құру. Ұйымдастырушылардың мәліметіне қарағанда демонстранттардың саны 8 мыңнан кем емес. Тілі бір, мәдениет ортақ. Молдова мен Румыния 1918 жылы бірігіп 1940 жылы қайта бөлінген. Шерушілердің пайымынша Молдова керісінше қосылатын болса, НАТО мен Еуропа одағына оңай өтеді. Алайда қасы жақтың пікірінше екі ел одақтасқанның күннің өзінде бір-бірімен тату тұруы екі талай.